Ойбай, ей, мынау жынды екен ғой. Ей, метр, сен ба? Так. Иә. Сен де далада ұйықтап қалғансың ба, не? Далада ұйықтап қалыппын ғой мен дейтін. Так, метр, Е, сен. Мен сен бұзылып қалдың ба десем, сен шіріп кеткен машинасың ғой, білмеймін ғой, сол ойлағанмын ғой сені де құла сол. Шіріп Ойбай, кеткен ана машинасы. Ей, О, сен екінші неғып күніміз жатсың? басталды. Демалып жатқанбыз ғой, шошытып жібердің сен мені бар ғой. Так, видеоны бастап жіберейін мен өзім көрермендеріме. Иә. Так, барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге мен Маккуин, Найзағай Маккуин, иә, және де менің қасым. Е, анау кетіп қалған. Е, бері Ей. жүрсе, ана жақ қалаға керек те. Қалаға кіреміз ба? Біз Кеттік. Бомж сияқты алып жатсың ғой. Бомж не кетші. Я, в общем, Бомж сияқты. метр, не ерте тұрып ала беретін екенсің сен, иә? Енді жұмыс қой біз жақта, ауыл ғой енді, ой, ауыл деп. Ауылда қаласың. Е, сен деген не далада жатасың, не? Ондай далада жатуға болмайды ғой, сен гонщикпін дедің ба? Гонщиктер не бомж сияқты далада жата бере ма, не? Е, просто ана жер әдемі екен, соған ұйықтап қалғанмын ғой, бүйтіп табиғатқа қарап, не болмай ма, не? Болмайды, болмайды. Е, оны қойшы, кеттік, е, біз Интерес баллондарымызды қуалап ауыстырайық. жатырық қой, е, болмай ма, не? Болмай тұр ғой енді, сен. Феррари күшті ғой, білесің ба, осы Феррари деген машина бар ғой, ема. Феррари? Феррари. Е. Ха, Феррари. Е, итальянецтер қақта анау? Е, білмеймін ғой, сол бәрі кетіп қалған ғой. Кетіп Е, қалды ма? оны Қашан қойшы. келеді олар? Мен қаяқтан білемін? Ой, сен Білсем айтпаймын ба? Е, білмейді екенсің дым ғой. дым деме, е, дым деме, е. Е, сен не не, бір түрлі машинаңды ауыстырса, не мына кузовтарыңды ауыстырса, ескі ескі ғой сен деген. Неге, әдемі ғой, қарасай. О, красавчикпін ғой мен дейді. Қып қызыл. Қой, Сен сен е, сен қайта, сен өзіңе қарап алсай, мынау не мынау, мынау мынау түрің немене бәле мынау? Ей, Ау. мен адамдарға пайдам тиеді зато. Сенің дейді ешкімге пайдаң жоқ. Ойбай, мен зато ең мықтымын, ең қатты жүретін гонщикпін, ал чё там? Кім? Сен Чё ба? там? Иә? Мен сені осып кетемін ғой, сен деген машина 90 жылғы машинасың ғой сен. О, сен ба осып кететін? Эвакуатор осып кете ма менен? Ойбой, не Иә дейді да. достар? Достар, давайте. Е, мен қазір бұған ұсыныс, е, бірақ ұят қой, е. Так, е, жақсы тасышы. Достар, короче, лайктарыңызды басып, арнаға жазылыңыздар. Бүгінгі бізде екінші күн Радиатор Спрингста, яғни тағы да қандай қызықты видеолар қалайсыздар? Метр мен Маған Машадан. Иә, Маған метрға тіркелу тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Метр мен Маккуин бүгінгі бөлімде өте қызықты оқиғалар болады деп ойлаймын. Иә, метр? Болмай ма? Иә, қызықты болады, сен ұтылып қаласың, сосын қызық болады. Күшті емес па, ә? Иә, болды ма? В общем, ауылда екеуміз бе, не басқа жаққа кетпейміз бе, қыдырмаймыз ба? Бір ауылға, деревняға деген Е, сияқты. сен деген деревняға барам дегенше, сен деген білесің ба, сен машинаң төгіп қалады ғой. Машинаңнан дым қалмайды. Неге дым қалмайды? Сен ескі машинасың ғой өйткені. Е, өйтіп алдыма шығып ала бермеші менің. Он! Көрдің бе? Ей. Он! Е, е, мынау, о, сен қой, нормально жүріп қояды екенсің ғой, ема. Сен дейтін, Көрдің бе? ә? Тез жүремін саған қарағанда, көрдің бе? Сен Тез жүрмейсің, е, мен бірінші алдыда жүремін. Ойбай, ойбай. Он! Мында келе, сен не? Е, сен не, мә? Я, бері келе. Мен сенімен жарысқым келіп тұрған жоқ қой, сен кәдімгідей мен сонда сыйламай тұрсың ба сен, метр? Сен ес, Мен сен гонщик ескі әлемдегі, машинасың ғой. ей. Мен пистон кубогын алғанмын мен дейтін. Е, қоя қоя, сен пистон көлігін алсаң да менен қарағанда жай жүресің ғой. Е, сенен қарағанда жай жүрмеймін, е, спорласасың ба? Спорласпаймын, сен по-любому ұтыласың. Не қыламын спор ойнап сен? Не, По-любому ұтыласың ғой. мен Е, кете по-любому сүйіскенін айттың ба? Ит жөре. Мына жөн- Е, не істейміз, е? Айтшы, іш пысып кетті ғой мына жақта үйде деген. Е, тракторларды оятамыз ба, ли? Тракторларды ма? Е, тазышы, Е. ұнамайды маған олар. Е, кеттік онда. Жаймен деп сен че-то маған құтырып бастап жатсың бар ғой. Давайте екеу. Е, Маша, көп құтыра бермеші деймін, е, бері кел. Е, Маша. Машинасы не сен? Ой, Маша Қайдан? деппін ғой. Метр, сен че-то шатастырып алып отырмын мен ше, че-то. Иә, метр, Маша, давайте бүгін енді бүгін күнімізді өткізейік, келесі келесі ауылға барайықшы, кеттік. Иә ма? Ауылға дейсің ба? Иә, ауылға қайтайық. Жарайды, Мына жарайды, Радиатор мен сені Спрингс. Просто адам, иә, машиналар жоқ, ештеңе жоқ. Так, давайте, достар. Келесі бөлімде біз ауылға баратын боламыз. Яғни, достар, ол жақта неше түрлі персонаждар жүреді екен, иә? Метр біледі екен. Е, метр, не тақап тұрсың? Иә. Артың тақап тұрғаның не? Иә, машиналар жүреді ғой, машиналар, машинаны машинамызға отырғызып жүрмейміз ба? Маша жүре ма? Қойшы да, Маша жүре ма? Иә, достар, Маша жүреді екен. Тағы Машаның қасында кім бар еді? Аю жүреді екен. Солар жүреді екен. Давайте, достар, соларға бізге қыдырып баратын боламыз. Қандай қызықты видеолар болады алдағы уақытта, сондықтан видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Иә, метр екеуміз, ей, жынды, метр екеуміз, иә, достар, баратын боламыз. Иә, метр, в общем, сен менің шатырымды дайындатып тұрсың, иә, кеттік, екеуміз жарысамыз. Аға. Бір жерді таңдап алайық, кеттік. Маған жете алмайсың сен. О, о, келатқан қара. Ö, Сен мен дейтін. бірінші өтіп кеттің ғой просто деген, содан ғой. Так, Давай, қаяқтан келе. бастасақ болады? Артта жүр. Артта жүрсең, аяқтан бастайық та онда. Әне шеттен бастап, давай, до конца, жолдың біткенге шейін, давай. Сөйтеміз ба? Қай жерден? Осы жерден ба? Осы жерден ба? Мына жерден, мына жерден, мына жақтан, мына жаққа, мына жаққа. Осылайынан. Е, сен мынау, е, мынау артқа қақайып батты сені. Е, мен басып кеткенің не? Айналарым. Давай, осы жерден ба? Иә, Ба? осы жерден. Давайте газ. Я скорость. Я скорость деп, бірақ болмайды олай, иә? Иә, 100 лузеров один. Мен. Один метр. Е, сенде мотивация жоқ па, не сенде? Не мотивация? Менде ма? Все, кеттік. Чао, ма тек? Мен деген маған мотивация не керегі бар, и так өзім мотивациям ғой. Иә, өзің мотивациясың ба? Жарайды, давайте, кеттік. Артқа жылжы. Не прикол ұстап тұрсың? Байқамай Давай. қаламын ба деп ойлайсың. Давайте, достар, кімге болеть етесіздер? Давайте спор ойнап кетейік. Мэтр жеңе ме, әлде Маған, маған. Маккуин жеңе ме? Давайте, Мэтр тұр дайындалып, өзінше, е, бұл да жақсы жүріп қояды екен, бірақ Мэтр. Е, сен андай неңе, машинаңның ішіне бірдеңе, өтірік мотор ма, бірдеңе салып алғансың ғой. Негізі эвакуаторлар жүрмеу керек қой өйтіп. А? Қой, ей, сен бұрын гонщиктер жүреді ғой тек қана жай, ал біз деген мықты жүреміз. А, Кеттік, сондай ей. ма? Давайте. Көп сөз, боқ сөз. Көп сөз, боқ сөз ба? Точно ғой. Кәдімгі мойындамай қалмаймын, анау мынау деп ойлайсың ба? Өйтіп айтпайсың ба? Жоқ, сен айтатын шығарсың сен. Ой, мен Е, жақсы, алдыға қарай кішкене тұра берші, алдыға қарай тұра берші. Мен саған Ойбай, ой. Давай. Ә, сол жаққа қарай тұра бер. Давайте, достар, маған сеніңдер, Маккуин алып шығады. Давайте. Бір, екі, үш. Бір жүріп кеттің ғой, болмайды ғой олай. Бірінші жүріп кеттім. Иә, қайтадан давай, сен бірінші жүріп кеттің. Ой, сен мойындамайсың ғой енді өйстіп. Қара, қарасай, озып барадың ғой сен. Че там? Уа! Қане, қане. Уа! Сен дұрыс жүріп білмейсің ғой, әр жерге бұрылып жүрсің ғой. Е, мен дұрыс жүріп білмес, е, мен, е, мен кәдімгі андай өзінің ареналарында мен дейтін өнер көрсетемін Ой, ғой. ой, бұл саған арена емес, көшенің заңы басқа. Көшенің заңы босқа болса болады онда. Так. Давай. Давай, так, е, сен мойындамай айттым ғой, уже басталып кетті мойындамау. Иә, Ал, давай. Так, я скорость. А, я Я Маккуин. метр. Иә, Я сен метр. Жағаласпашы, метр. Так, давайте, метр, бастаймыз ба? Давай. Бір, Бір, екі, екі, үш. үш. А, Давай, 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 давай. Озып кеттің ғой есінен. Ой, Давай, озып жүре кеттің бер. ба? Еба! Е, сен Ой, гонщиксің ба, сен шынымен не? Иә, точно гонщикпін ғой мен. Сен мен озамын деп тұрсың ба? Ой, Өтіп кеткен, көрдің ба? Давай, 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 жүре бер, жүре бер. Опа, опа. Ой! Ей, мынау жынды. Ой! Ей, қалай шығамын мына жақта, көмектес сен маған, қалай шығамын мен деген. Ой! Ой, сен көмектес деген несі? Мә, эвакуаторсың ғой сен, давай, анау анауыңды маған не істе. Салып жібер маған, мама. Давай, Опа. тез, тез. Давай, давай, давай. Давай. Ей, Давай. жынды түсіп кеткен несі? Давай. Оп, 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 оп. Ей, мынау жынды. Давай, давай, давай. Ой. Так, Уah. так, так. Уah. Ё-моё, сен бүгін мені құтқардың, е. Ё-моё. Құтқардың ба десем, метр? Е, Давай, кеттік енді. Бірақ ол Ауылға шейін, құтқара ауылға шейін тағы бір жарысайық енді. Сен Давай. мойындадың ба менің гонщик екенімді әйтеуір? Жоқ, әрине. Мойындаған. Е, давай, до конца артқа қарай, артқа қарай тұрсай. Давай, Так, оп, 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 оп. давай. Так, оп. Давай. Бір, екі, үш. О, о, метр. Өте алмайсың, көрдің ба, өте алмайсың мен. Ой, сен. Мен. Ей! Че-то, Жарайды, метр. Жарайды. Жарайды, жарайды. Енді сендер жаңадан шыққан машинасыңдар ғой енді. Ой, енді өйстіп айтып бастайсың ғой. ғой енді. Е, жоқ, ей. Просто жаңадан шыққан машинасың ғой. Біз, қарашы, 80 жыл шыққан машинамыз ғой біздің. Көрдің ба, мынаны көрдің ба, ей? Ә, базар жоқ, е. Е, базар жоқ, е, бірақ жай күшті жүреді екенсің. Бірақ мені құтқарғаның жақсы болды. Әйтпесе мен өз өзімді құтқарып жіберер едім да просто. Сонымен, сосын мен құтқара алмай қалатын едің сен. Күшті емес па, иә? Күшті әзілдедің ба? А, а. Метрдің өтімсіз әзілдері, иә. Иә, достар, көрдіңіздер ғой, иә, по любому гонщик мен енді Маккуин енді ол мойындады. Давай, Метр, тағы бір метр жүрейік. Мойындады. Мойындамаймын. Давай, мойындамаймын, тағы бір рет. Е, қоймашы, сен, жарыса береміз ба? Не, сен мойындамайсың, қалай мойындамайсың? Е, мені қарасай, менің дейтін, ту, сен Не? бар ғой, метр. Давай, кел, ал. Жарысамыз? Кел, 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 кел тағы. Бір. Иә, кім бар жарысатын? Маған алып келіңдерші, бәрін айырайын мен. Е, болды, келесін алып келемін, давай, кел қазір. Давай, бір, Кел, екі, үш, басташы, ал, бастап Үш. кетші, ал. Ой, демалып аламын ғой мен бүйтіп алып. Алып кеттің ғой, е. Ей! Иә, найзағай Ема. Маккуин. Ей, ей, қақпасын, е. Ей, сен деген, е, Метр. Скорость света мен жүресің ғой, е, скорость. Е, моя, базар жоқ, е, Маквин. Е, маған да үйретші солай, е. Саған да үйрету үшін енді менің қасыма көп жүруің керек болады сен. Ертең ауылға барайық, машалармен танысайық. Тағы кім бар? Болды, болды. Маша, кім бар? Маша бар, аю бар, білмеймін ғой, көреміз ғой сол жерде. А, Маша мен Білемін, аю ғана мультик бар ма, көреді не дейсің ол ба? жақта? А, мультик көрмейсің ба Мен сен, ғой. метр? Иә. Иә. Екеуміз таптап кетпейміз, е, машина, машина болып. Олар адамдар емес пе, Айтамын ғой, айтпақшы? Иә, адамдарды өлтіру керек. Жынды. Кеттік, давай, ал сен сол жаққа барайық, сол жаққа бара берші, ал мен қазір сені жетіп аламын. Давай, давай. Давай, я Қа, скорость. Уа! Давай, Кел, кел, давай, кел, ал. давай, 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 Ұрасың, давай. ұрасың мені, давай, давай, давай. Ой! Е, сен деген көзінен қарап жүрсейші. Не мынау, е, біреуді ұрып кетіп жатсың ғой. Сені ұрып Жүріп кетіп жатырмын ба мен? Иә. Достар, короче, Жүріп лайктарыңызды басыңыздар, өте қызықты болып жатыр. Метр мен метр өте қызықты адам екен маған ше. Мен бірінші рет достасып тұрмын мен бұл адаммен бар ғой. Түрін қарашы, неге сенің екі тісің шығып тұр алдыңа? Е, өйткені тісім мықты ғой, сендер сияқты қазіргі заманның машиналары сияқты китайский емеспіз ғой. Ту. Советский, советский машина, советский. Сондай красавчиксің, е, сен, метр. Кел, ал, мына жаққа қарай жарысайық енді. Мына просто жер узкий екен да, ана асфальт бар ғой, асфальт не, кім салған, ана кім төсеген вообще асфальтты? Давай, бастап кете берші, ал. Ше, қара, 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 А? қара, мен артқа қарап жүре аламын, қара, артқа қарап жүре аламын мен. Ана қара, көрдің ба, сен Ей, жүре жынды, алмайсың. жынды, жынды, артқа қараған несі? Көрдің ба? Ей! Көрдің ба? Ей, Жүре аламын мен, ал сен жүре алмайсың, көрдің ба? Ей, метр, сен дейтін өнерлісің ғой, е. Неге шоуларға сендер қатыспайсың, е? Е, қатысқым келмейді деп просто. Сендерде деген қазіргі машинада сендерде мынандай әйнек жоқ қой сендерде. Артқа қарап жүре алмайсыңдар сендер. Иә, енді ол енді ол бар, иә, біз артқа қарап жүре алмаймыз, достар, өйткені менде дейтін ана екі жақта айна жоқ көретін, артқа қарай көретін, сондықтан мен жүре алмаймын, иә. Сондықтан, метр, маған үйретесің ғой, иә? Ертең маған да жарыстарға керек болып қалар. Болды, болды, үйретемін, үйретемін. Маған 10 О. миллион теңге жіберсең, Каспийге салып жіберсең. Жақсы, кеттік, ал. Так, метр. Ана қара, артпен жүремін мен. Көрдің бе, О. артпен. Ей, ей, басып кетпе мені, ей, мынау Ой. жынды екен. Кеттік енді мына жаққа қарай, давай, асфальттың шетіне шейін жарысайық, кеттік. Артпен жүремін дедім ғой саған. Ой, сен артпен Давай, жүрсең, алдым. мен Давай, артпен жүріп бір. көрейінші. Так, Екі, үш. ей, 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 соғылып қалатын сияқтымын ғой мен. Опа! Ей, сен артқа жүріп білмейсің ғой. Артқа жүрші, давай, көрейікші сен. Артқа өнеріңді көрейікші. Мен артқа жүре алмаймын мен. Ой! Жүре алмайсың ғой. Ей, ей. Көре алмаймын мен. Артқа жүре алмайды мынау. Оп, оп. Артқа жүре алмайды мынау топас. О. Давай, давай, Жүре бастап алмайсың кете ғой. берсең, мен сені қуып жетіп аламын. Ой, метр. Ой, Так. жетіп ал. Ойбай, кетіп жатқан қара, кетіп жатқан қара. Опа! Я, мынау секіріп кете беретін ес, жынды. Ар жақ дейтін айдала ғой, неге? Сен, Көтер метр, мені. жынды. Давай, Ту. көтер мені. Давай, оп. Давай. Оп, оп, давай, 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 давай. Оп. Ой, не деген ауырсың. Ой. Енді советский машинамыз ғой біз. Ту, метр. Сондай. Ту, яп. Машина, машина. Е, общем, метр, қыздар бар деген ғой. Қыздар жоқ болды ма сонымен? Е, бар ғой қыздар, бірақ үйде жоқ та қазір. Далада жүрген шығар. Ей, если А, че, дейді ғой. ауылға барған соң бар шығар, бар шығар, ә? Машадан бөлек, ой, Машамен таныстырмайтын Иә, шығарсың. иә. Иә, күшті Машамен қыздармен таныс. таныстырамын сені. Қойшы. Сағатында 15. Ой, ештеңе, ештеңе. Мынау прикольчик қой, кәдімгідей. Ей, басқа дым жоқ па, не сонымен? Мына, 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 мына Мен таулар ақтан білем. кеттік ең. Таулар неткен әдемі. Опа. Опа. Не, не, Опа. сен түш кете бересің, не? Түш мені. Так. Басқа бір андай бір құпиялы жерлер жоқ па? Бар ма? Ойлап, ойланып жүрмін, бар ғой бір. Е, Так. табу керек қой ондайларды, білмеймін ғой, басшылар. Мынау не жер мынау? Так, оп, мына жаққа барып көрейік. Оп, мына жақта адамдар іздеп жүрген ғой мына жақта. О, а, жоқ, бұл жақта да не екен? Так, мына жаққа барамыз. О, метр, әлі жүрсің ба сен? Көріп кеттім ғой уже. Не бар мына жақта? Дым жоқ ол жақта. Так. Иә? Тағы, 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 тағы не бар екен бұл жақта? Оп. Оп. Е, жарысатын, в общем, метр. Бері келсек, қаяқтасың сен? Ақтан, білмеймін ғой, Маған- бәрі жерде жүрмін ғой мен әлі. Маған ше, метр. Маған. Ей, сен қаяқтасың? Жүріп қой. Опа. А, көрдім, көрдім, көрдім. Е, метр, короче, А, маған жарысатын, жарысқа дайындалатын бір жер керек. Асфальт па, бір андай құмды жер ма, Асфальт. қандай жерлер бар? Жүр. Иә, бар ғой, бар ғой. Жүр, кет. Бар. Көрсетсем. Қойшы, бар ма точно? Көрсетші Мен маған. артынан білемін. Жүрсең. О. Кет. О, о, о. Сен ақты көріп тастадың ба? О, бұл жақты көріп тастадым ғой, бірақ болатын сияқты бұл жақта. Қарасай, о, қарасай, қарасай. А, иә, иә, осы. Қара, ана қара. Көрдің бе? Бір орында айналдың ба, е, бір орында айналып кеттің бе, сен қалай істедің? Иә. Қара. Е, мәссаған. О, мә, метр. Сен в натуре не екенсің ғой, ә, өнерлі екенсің ғой, молодец. Мә, метр. Мен Их, сияқты их. молодец болмай жүрсің ғой. Көрдің бе? А, таудың Екеуміз төбесіне шыға совет- аласың ба ал сен? Таудың төбесіне шыға аласың ба? Иә. А, таудың. Кеттік. Көрші ал, шықшы ал. Кет, жүр. Ой. Ой, ой, жай жүреді екенсің ғой. Тез жүресің ба не? О, Айбай, мен шыға алмаймын, шыға алмаймын, шыға алмаймын. Көрдің бе? Шықсай бері қарай. Шыға алмаймын мен, кузовым, кузовым бостан бос не істеп болады ғой. Сенің кузовың уже ескірген. Ей, е, сен акробат қандай бірдеңесің ғой сен еще. Иә, секіре аламын мен таудан. Е, ма, қайтадан көрсетші, метр. Мә, қалай кузовың қалай шыдап тұр сенің? Мен деген Мәссаған, советский достар, машина ғой. прикинь, мына таудан секіре алады. Советский машиналар сонда мықты болып тұр ғой, е. Қара. Кетті, қара. Қане? Бір, екі, үш. Уа, красавчик, Қара. метр. Е, Е, красавчик білемін ғой. Айта бермеші маған, қайта айта. е, сен кім? Кім, молодец. Достар, бүгінгі бөлім Е. қызықты болды деп ойлаймын, иә, былайынша дейтін. Екеуміз жарыстық, енді кім метрге жақтасты, кім Маккуинға жақтасты, соның бәрін комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Давай, Иә, давай, метр. жазыңдар комментарийға. Иә. Иә, иә. Ертеңгі бөлімде, достар, күтіңіздер, асыға күтіңіздер және де достарыңызға жіберіңіздер Маккуиннің және метрдің кім фанаттары бар, кім бұл мультикті көрген, соның бәрін комментарийға жазып кетіңіздер. И келесі бөлімде біз Машалардың ауылына баратын боламыз. Иә, достар, келесі бөлімде көріскенше, сіздермен болған мен, Найзағай Маккуин, және де Метр. Иә, Метр, достар, өлшейді. сау болыңыздар. Иә, өлшейтін метр. Е, сен точно өлшей ма? Сен метр сондайлық болып қойған ба атыңды? Мен қаяқтан білемін мен? Е, Білмеймін сен ғой. артың, бірақ артың эвакуатор, бірақ ол метр вообще сәйкес келмейді. Е, жақсы, достар, келесі бөлімде көріскенше сау болыңыздар. Чао.